Әкімдердің есеп беру жиыны жалғасып жатыр. Бүгін кеңес Нокин ауылында өткен кездесуде Алматы ауданының әкімі Әміржан Оразғалиев өткен жылы жүзеге асқан жұмыстарды қорытындылап алда атқарылатын істер туралы баяндады. Рауан 2, Шелисай, кеңес Нокин және іргедегі өзге де ауыл тұрғындарын толғандырған сауалдарға жауап берді. Есеп беру жиындары әкімдермен бетпе-бет кездесіп, қордаланған проблемаларды тікелей жеткізуге таптырмас мүмкіндік. Салға жиналған тұрғындар осы мүмкіндікті қалт жібермеуге тырысып бақты. Бүтін ауылдың базынасын көтере келгендер де болды. Негізінен халықты газ, ауызсу, жол сияқты маңызды мәселелер мазалайды. Мәселен, Рауан 2 тұрғын үй алабының тұрғындары көгілдір отынды күте-күте көміріміз де, төзіміміз де таусылды дейді. Бізде енді міне қазір 4 жыл болды тұрып жатқанымызға, от жағып отырмыз. Айналамыздың бәрі светпен отыр, біреулер көмір жағып отыр. Енді светке деген айына 50-60 мың шығып жатыр. Енді, конечно, мынандай заманда ол өте қиын деп ойлаймын. Бізде көмірім уже таусылуға қалды. Енді міне газды міне жаңа жылға кіргізеді деп ағза алып едім. Енді уже ол таусылып жатыр. Енді деген білмейміз, не істейтінімізді. Міне газдың бәрін әкеп қойды, но бірақ әлі қоспай жатыр. Рауандықтар ауыз суды да тасып ішетін көрінеді. Соңғы уақытта елді мекенде бұралқы иттер көбейген. Балаларының қауіпсіздігіне алаңдаған тұрғындар қала әкімінен мәселені шешіп беруін сұрады. Мен қазір шыққаннан кейін орынбасарыма тапсырам. Арнайы бар Қазтрансгаз өкілдері сіздермен кездесіп нақтылай түсірді. Бізде каждый үйлер. Себебі біз енді құрылыс монтаж жұмыстарды бітірдік, қабылдадық, Қазтрансгаз аймаққа бердік. Ал Шелисай ауылының халқы ауыз судан тарығып отыр. Тұрғындарды алаңдататын тағы бір мәселе мектеп құрылысының тұралап қалуы. Қоғамдық көлік қатынасы реттелсе деген тілектер де бар. Менің өзім тұрып жатқаныма 2 жыл болды, бірақ үй салғанымызға уже 5 жылға кетті. Бірақ сол мезеттен бастап әлі су берілген жоқ. Су мәселесі бізге, сосын жол мәселесі. Жолымызға шебенкі төгілді, бірақ шебенкі төгілгенмен жол әлі дұрыс жасалған жоқ. Сосын мектеп қалай не істеп жатыр, сол мектептің несі басталды, ол мен тоқтатып тастады қайтты. Сол енді толықтай мектепті биыл мен ойлаймын аяқтайды. Және де су мәселе бойынша тиісті құжаттар біз дайындадық. Енді дайын деді. Енді сұраныс жасадық. Жалпы бірден мына инфрақұрылымға байланысты сұрақтар болып жатса, біз 16 миллиард теңгеге облыс әкіміне өткенде баяндадық. Мына елді мекендердің бәрін инфрақұрылыммен қамту үшін, соның ішінде жолдан басқа газ мәселесі, су мәселесі, тағы да инфрақұрылым мәселелерін осы қаржы арқылы шешетін боламыз. Астана қаласы бой көтерген тұста кеңес Нокин ауылының маңынан Елорда мен Аттас елді мекенінің құрылғанын біреу білсе, біреу білмес. Қазір мұнда 500-ге тарта түтін бар. Біртіндеп тұрғындардың қажеттілігі ескеріліп келеді, бірақ шешімін таппаған мәселелер де аз емес. Жолдың жағдайы сын көтермейді. Көктемде, күзде балшықтан жүру мүмкін емес. Енді сол жолға асфальт салып берсе деп біз ұсыныс айтамыз. Сосын екінші мәселеміз, бізде кеңес Нокин ауылына номері 29 маршрут жүреді. Ол Орск трассының бойына тастап кетеді. Ауылдың шетіне дейін 3 километр қашықтықта примерно. Сол себептен үлкен кісілердің, балалардың қоғамдық көлікпен қатынауына өте қолайсыз. Егер асфальт салып берсе, ол кезде қоғамдық көлікте жүрген болар еді. Сөйтіп ауылдың проблемасы бір мәселе шешілген болар еді. Жол мәселесін тағы да айттыңыз. Оны да біз қарастырып қазір осы биылғы бюджетіне немесе жоспарға енгізуге қазір қарастырамыз. Әлеуметтік экономикалық мәселелерден бөлек рухани танымдық тақырыптарды да сөз еткендер болды. Кеңес Нокин ауылының тұрғыны Ақтарының атасы Шығанақ Берсиевтің есімін ұлықтау туралысын ұстастады. Ауыл шаруашылығы колледжіне Берсиевтің атын беруіміз тиіс дейді Нұрболат Құлшаров. Сол кісінің атынан осы шәкірттерімізге шәкіртақы дайындаса Шығанақ Берсиев атындағы, және де ауыл еңбеккерлеріне төсбелгі бергізіп мотивация ретінде көтеретін тұлғамыз қазір міне талдың арасында субұрқақтың орнына орын беріп қазір қараусыз қалды. Шығанақ ағамыз ортақ тұлға. Егер осы елді мекен ақсақалдар шешім қабылдап, осы мәселе осылай шешілсе, осылай дұрыс болады ғой деп шешім қабылдаса, біз неге қолдамасқа? Қолдаймыз. Оны жасаймыз да, бірақ олды бәрі де ретмен шешілетін мәселелер.
Ақтөбе қаласының Алматы ауданы құрамына 28 елді мекен кіреді. Аудан әкімі Әміржан Оразғалиев тұрғындардың тарапынан түскен мәселелер қаперге алынып, кезең-кезеңмен жүзеге асатын жеткізді. Биыл осы аймаққа қарасты 5 елді мекенде спорт және балалар алаңдарын салу жоспарланып отыр. Гүлдана Байқызы, Ғалымжан Орынов, Ақтөбе телеарнасы.